Сәлем достар, бізде Барба арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, және бүгінгі менің видеом өте қызықты болады. Себебі бүгін менде типа back to school сияқты болады. Бірақ бүгін бұл алған заттарымыз маған емес, бізге емес, короче, біздің таныс бір оқушы қызға. Оны біз көмек ретінде сол қызға беріміз келіп жүр. Сол үшін біз канцелярымен, яғни оқу құралдарымен целый осындай үлкен сумка жинадық. Кіші толған оқу құралдар, канцеляриялар, сол кіші кластарға вообще керекті, мектепке керекті заттарға толы. Қазір сіздермен бірге осы сумкада не бар екенін көрсететін боламыз. Біз бұны көмек ретінде міне істеп жатырмыз. Себебі 1 қыркүйек жақындады, уже 3-4 күннен кейін мектеп басталады. Сондықтан да біздің бір көмегіміз болсын деп осылай шештік. Бүгінгі енді менің видеом басталмастан бұрын лайк бас, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Босаңыздар, мен видеомды бастаймын. 6:12 біз бастаймыз. Кеттік. Достар, бірінші осындай үлкен қара сумка. Мына жерде мынандай бірнеше бар. Мынандай day, dream, яғни күн, арман деген сөз. Ағылшынша. Және мынандай кішкентай қалталарында осындай суреттер. Йо дейді, кавай дейді. Осындай қызықты суреттер, өте радужный, және қара сумка. Екі, мына жер артында да тағы да бір несі бар. Артына тағы да бір нәрселер салып алуға болады. Бірақ өзі үлкен екі абнезен тұрады, мынау үлкені және мынандай кішкентайы. Кішкентайы міне осындай. Ну, обычный енді. Енді қазір үлкенін ашып, сіздерге бәрін көрсетіп боламыз. Сай ашылады. Іші прям, достар, толған нәрселер, сол үшін сіздерге де қызықты болады деген үміттеміз. Такс, дайынсыздар ма? Бірінші біз мынандай пакеттен бастайық. Бұл пакетте біз тоже заттар, вообще өте көп заттар. Өйткені қараңыздар. Әлі өте көп. Сол үшін бірінші осы пакеттен бастайын кішкентай. Әжеде мынандай заттар. Так, бірінші зат ол осындай текстовый делительдер. Ішінде міне осындай 6 штук. Сары, оранжевый, розовый, фиолетовый, жасыл, көк. Күшті заттар. Так, енді келесі. Мынандай жазатындар. Ну, аттарын білмеймін әйтеуір. Бір записьтер затын, осындай дирек түрдегі типа записькалар. Бірнеше түстен тұрады. Келесі осындай циркул. Бұл жасыл түсі, себебі басқа түсі болмады. Сондықтан да осындай жасыл, ну, самый обычный деп ойлаймын. Мына жерде тағы да несі бар, басқа түрі бар. Бұл еще бір қалай ашылады, нет? Короче, міне бүйтіп ашылады да. Я, короче, ашпай ақ қояйын лучше. Осындай күшті циркуль. Келесі мынандай сызғыштардың наборы, осындай обычный сызғыш. Сосын егер керек болып жатса, осындай басқа да негіздегі, ну, басқа да сызғыштар. Так, сосын мына жерде дәптерлер, бірақ біз тағы дәптерлер алдық. Солармен бірге бәрін бірге көрсетейін. Міне мына жердегі дәптерлер. Міне осылар қазір көрсетейін. Біріншісі бұл осындай көк, обычный көк. Тор көз. Ну, негіз ойлаймыз, общий дәптерлер ондай классқа керегі жоқ деп. Сол үшін біз общий дәптерлерден көп алған жоқпыз. Ал обычный дәптерлер ол бар деп ойлаймыз. Сол үшін общий дәптерден 6 штук алдық. 7 штук алдық. Осындай көк. Қабы деп тұрмын. Осындай қояндармен. Бұл уже мынандай жолда керек болады деп. Содан кейін мынандай көшелермен. Содан кейін осындай екі мынау вообще не еді, білмеймін, әйтеуір жануарлар осындай аттарын ұмытып қалдым. Куала ма, бірнәрсе сондай. Осындай гүлдермен, екі гүлмен. Және де осындай, маған осы дәптер қатты ұнады. Мына жерде бірақ Япония, ойбай, Корея суреттелген осындай суреттермен. Бұл осындай торғай дәптер. Сосын осындай драма деген, драма эдикт. Осындай тоже тор дәптер. Міне осынша жетеу.
Так, сенді. Бітті. Келесі. Бұл мынандай пенал. Пенал ең маңыздылары болғандықта пеналды да алдық. Бұл осындай ашық. Тут жаңа көрдік. Мынандай ақ түсті. Тоже прозрачный. Осындай әдемі. 24.8 Nike. Бізге әйтеуір ұнады. Және де беретін қызға тоже ұнайды деген үміттеміз. Келесі бұл осындай. Осында карандаштар. Бұл жерде 18 штук. Достар, міндет түрде комментарияға қасып кетіңіздер. Сіздер нешінші қасқа бөтесіздер. Және де мектепке дайынсыздер ма? Себебі ұжы 3-4 күннен кейін мектеп. Мен өзім 9-шы сыныпқа көшіп жатырмын. Және де мен мектепке вообще барым келмейді. Мектепті есіме түссе мектеп, жылағым келеді кәдімгідей. Келесі зат. Осындай Flowmaster Touch ID. Өзімізде. Өзіміз көріп тұрғандай. 12 штук. Бетіп көрсе берейін. Қандай. Бізде бұндай болған. Негізі аржанда да. Ну енді біздің бұрыннан бері бізді көріп жетін адамдар білетін шығар. Не үшін болғанын. Осындай күшті фломастерлер. Не фломастерлер енді керек деп ойлаймын бәріне. Күшті еще бар, качественный, күшті жазады. Кім фломастер таппай жүр, сондай фломастер ала беріңіздер. Так, енді келесі ол... А, бұл брелок. Осындай смайл деп жазылып тұр мына жерде. Ай, смайл, яғни, смайл, күлу яғни. Осындай брелок. Кез келген жерге жабыстырып қоюға болады. Мысалы міне... Енді мына жерде как раз брелокқа орын тұр екен. Осы жабыстырып қоюға болады. Әдемі көрінеді деп ойлаймын. Енді ол қыз өзінің қалаған жеріне жабыстырады енді. Біз оны жабыстырмай қояйық. Так, еще, кстати, достар, бұл сумканың тағы да екінші несі бар. Әлдері. Дәптер салуға. Так, келесі ол осындай клей, обычный. Жасыл түсте бәрінде болса бұндай клей. Келесі осындай ұштағыш, фиолетовый түсте. Мынандай еще. Так, енді осындай өшіргіш еще. Осы өшіргіш қатты ұнады, неге екенін білесіз ба? Себебі ішінде осындай тағы да бір сурет салынғанда, и ол еще фигурка сол өшіргіштің ішінде прям. Осындай динозавр, ойбай. Міне, динозавр. Прям. Бұл еще өзі ақ түсті негізі, ирайзер деп жазылып тұр ма? Сондай болып жазылып тұр. Вообще күшті нәрсе. Келесі замаска. Замаска бұл, достар, ең керек нәрсе деп ойлаймыз. Себебі замаскасыз даже бірінші класс никуда. Келесі бізде екі осындай карандаш, біреуі обычный. Екеуінде де осындай өшіретіні бар. Бұл маңызды деп ойлаймын. Және де обычный карандаш. Ал екіншісі осындай. Бұл жерде алфавит ағылшынша жазылған. Осындай розовый өшіргіші. Және обычный тоже карандаш. Так, келесі. Осындай екі қалам. Біреу қызыл, біреуі обычный көк. Себебі бізде тағы да бір ручка алдығамыз. Осындай жақсы жазатын ручка. Мынандай. Және де қызыл түс, менің ойымша бұл бастауыш қоздыра керек. Сол үшін қызыл ручка тоже ала салдық. Себебі, достар, білетін шығарсыздар, я не үшін керек екен. Так, және де енді біздің соңғы затымыз ол. Е, бұл осындай бәрімізде болған күшті ручка. Бұл ручкасыз никуда. Себебі бұл енді осындай толстый, және де сурет салғанға барлығына подойдет. Осындай единорогпен. Осындай бірнеше түстері бар. Қара, көк, розовый, жасыл, оранжевый, сары, фиолетовый, қара. Вообще бүкіл түстері бар. Осы түстер арқылы сурет салуға болады. Тағы түсуге болады, жазуға да болады. Ыңғайлы бет жазуға. Все болды. Осынша біз заттар алдық. Енді біздің ойымызша бұл ең керекті заттар.
басқа бізде де негізі осындай ғана заттар, және де біз өзімізге де сол классқа да керек заттарды алдық. Менің ойымша бұл жақсы сыйлық болады, жақсы көмек болады, және де жақсы настроение болады. Мынандай заттар, мынандай заттар. Вообще күшті-күшті, өзімізге ұнайтын, кәдімгідей күшті әдемі заттарды алдық енді. Сіздер рахметіңізді, сіздерге де осындай заттар керек па вообще? Бар ма сіздерде бұндай заттар? Сол үшін, достар, енді осымен мен видеомды аяқтаймын. Менің типі back to school аяқталды. Осындай заттар біз алдық. Мынандай сумка еще. Сумкасы, достар, мен ойымша өте күшті. Қаратты. Особенно артындағы сумкасы маған қатты ұнайды. Ой, қалтасы. Осымен, достар, енді мен видеомды аяқтайтын боламын. Міндетті түрде маған лайк бас, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Енді бүгінгі видео сіздерге ұнады деген үміттемін, және де міндетті түрде жазып кетіңіздер. Мектепке дайынсыздар ма? Мен дайынмаспын. Ой, болса, достар, келесі видеоларда кездескенше, қош сау болыңыздар.